Бисмилля. Негізі бізде тамақтанудың медитациясы болады. Яғни сіз өзіңіз тамақтанатын жерде өзіңізге өте әдемі обстановка жасап, өзіңіздің көзіңіз қуанатын ыдыстарды алып, біз көбінесе әдемі ыдыстардың барлығын қонаққа немесе бір кісілер келген кезде деп дайындаймыз ғой. Негізі оны әрбір адам өзіне дайындайтын болса, өзіне күшті сервировка жасайтын болса, өзіне жақсы көретін ыдыстарын қолданатын болса, және де өзіне ұнайтын гүлдерін алып келіп, өздерінің осындай дастархандарына әдемі қылып украшение жасап тамақтанатын болса, бұл бізге өте организмімізге пайдалы болатын іс-әрекет болып табылады. Не үшін? Өйткені осындай атмосферада біздің асқазан ішек жүйемізде арнайы ферменттер бөліну арқылы және біздің эмоциональный фонымыз жақсы күйде, біздің тамақтарымыз жеңіл сіңеді және организмге нагрузкалар болмайды. Және де осындай ішіп жеген тамақ бұл тамақты осознанно жеуге көмектеседі. Яғни әрбір сіздің тарелкаңыздағы тағамдардың дәмін толыққанды сезініп, оның қандай пайдасы бар екенін, оның қандай сізге организмде витаминдер бөлетін, минералдар бөлетін түсініп жейтін болсаңыз, онда бұл тағам сізге өте жақсы сіңеді және үлкен пайдасын тигізеді. Сондықтан құрметті қыз-келіншектер, өздеріңіздің кухняларыңызды әдемілеуге, әрлеуге, әрбір дастарханыңызды ерекше қылып дайындауға өздеріңіздің септіктеріңізді жасаңыздар. Бұл сіздің және сіздің отбасыңыздың асқазан жүйесіндегі проблемаларын шешуге және де тамақтың дұрыс қорытылуына, оның жақсы сіңуіне үлкен бір септігін тигізетін өте жағымды процедура деп айтуға болады.